Қостанай облысы білім басқармасының ерекше білім берілуіне қажеттілігі бар балаларға арналған Арқалық арнайы мектеп-интернаты. Қазіргі таңда мектеп-интернатымызда 68 білім алушы білім алып келеді. 2021 жылдың қыркүйек айынан бастап интернат өз жұмысын бастады. Қазіргі таңда интернатымыз 28 оқушымен қамтамасыз етілген. Интернатта балаларға жатып оқуға барлық жағдай жасалынған. Оқушылар түске дейін сабақта болады. Балалар, бүгін сабақта біз таңғы асқа дастархан әзірлеуді үйренеміз. Топай, мишка, топай, мишка. Улыбайся и садись. Ручками сами носите. Ручки. Түстен кейін мектеп ішіндегі сиқырлы қылқалам, ән, би, дене шынықтыру үйірмелеріне қатысады. Сонымен қатар жоғары санаттағы логопед, дефектолог, психолог мамандарына қосымша сабақтарына барады. Ерекше білім беруді қажет ететін балаларға тереңдете оқыту мақсатында арнайы технология кабинеті қажетті құрал жабдықтармен жабдықталған. Төртінші сыныптан бастап қыз балаларға тігін тігу, ер балаларға түрлі станоктармен түрлі жұмыс жасауға, тәрбиеленушілердің жан жақты дамуына көңіл бөлінген. Да? Конфирмация, вот он из себя представляет, да, вот такой изделие, да, конфирмация. Сонымен қатар ерекше білімді қажет ететін балаларды қол дамыту кемшіліктері түзету, қол ұсақ моторикасы, есте сақтау, ойлау қабілетін дамыту үшін арнайы логопед, дефектолог кабинеттері жұмыс жасайды. Әр баламен жеке жұмыс, оның психологиялық жан дүниесін түсіну және көмек беру мақсатында мектеп психологтары жұмыс жасайды. Интернат тәрбиеленушілердің әр уақытын тиімді пайдалану үшін кітапхана әрқашанда айқара ашық. Сонымен қатар оқушыларды әлеуметтік тұрмыстық бағдарлау үшін арнайы әлеуметтік тұрмыстық бағдарлау кабинеті жаңа заманауи жабдықтармен жабдықталған. Оқу тәрбие барысында интернат тәрбиеленушілері сыныптан тыс іс-шараларға қатысады. Атап айтсақ, қалалық музей, жасөспірімдер театры, балалар жасөспірімдер орталығына барып тұрады. Сонымен қатар мектеп интернат оқушылары халықаралық, облыстық, қалалық конкурстарға, спорттарға қатысып, жүлделі орындарға ие болып тұрады. Біздің ерекше білім берілуіне қажеттілігі бар балаларға арналған Арқалық арнайы мектеп интернатына қош келдіңіздер!